екі жылдан бергі карантиндік шектеу шаралары жеңілдетіліп бұйыл мамыр айындағы айтулы күндер негізінен офлайн форматта өтпек мерекелік күндерге орай қала бойынша елуге жуық іс шара жоспарланған олардың қатарында қайырымдылық акциялары қару жарақ көрмесі мәдени ұжымдардың концерттік бағдарламасы бос жұмыс орындары мен ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі бар мамырда жоспарланған жұмыстар туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында өткен кезекті брифингте айтылды биыл қазақстан халқы бірлігі күніне орай екі күн қатарынан ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі ұйымдастырылады оның бірі 30-шы сәуірде Иқсанов көшесінде екіншісі мамырдың бірінде жәңгірхан сауда үйінің алдында өтпек бірінші мамыр күні арбат бойында 14 этнобірлестік өкілдері қолөнер бұйымдары мен ұлттық тағамдар көрмесін жасақтайды сондай ақ бұл күні абай алаңында театрландырылған мерекелік концерттік бағдарлама қалалық мәдениет және демалыс саябағында жазғы маусымның ашылуы жоспарланып отыр биыл еліміздің қарулы күштерінің тұылғанына отыз жыл толмақ соған орай жетінші мамыр мерекесі де кең ауқымда атап өтіледі осы ретте мектеп оқушылары арасында әскери саптық шеру әскери техника көрмесі отан қорғаушылар күніне және мәншүк мәметованың жүз жылдығына орай жасөспірімдер арасында қалалық патриоттық әндер байқауы ұйымдастырылады алтыншы мамырда нөмірі елу бес он жеті әскери бөлімінде ашық есік күні жоспарланған бұл жерде қару жарақтар мен әскери техника көрмесі жасақталмақ мамырдың жетісі тұрғындар арасында бұқаралық жүгіру өтеді шаған өзенінің оң жағалауында озырлатын марафонға 500-ден астам адам қатысады деп болжануда ал тоғызыншы мамыр жеңіс күніне орай отан үшін от кешкен жандарға құрмет көрсетіледі облысымызда 21 бір ұлы отан соғысының ардагері бар оның 17-сі қаламызда сол ардагерлерімізге атап өтетін болсақ тоғызыншы мамыр жеңіс күніне орай және ұлы отан соғысының ардагер мен мүгедектеріне қала бойынша және облыс бойынша бір миллион теңге көлемінде бір реттік көмек көрсетіледі алтыншы тоғызыншы мамыр аралығында орал қаласындағы ұлы отан соғыс ардагерлерінің мекен жайлар бойынша құттықтау ұйымдастырылады ұлы жеңістің жетпіс жылдығына қала бойынша бір қатар өзгерістермен өтеді деп бана айтқандай биыл қаланың басты көшелері жабылмай халықта атап өтетін бессмертный полк жауынгерлік полк деген шеру орал қаласыны соғысқа қатысқандарын еске алу үшін онлайн форматта өтеді акция жаужүрек полк бірыңғай қаһарман бір мың тоғыз жүз қырық нүкте кезет ақпараттық платформасында өткізіледі сондай ақ тоғызыншы мамыр күні қазақ елінің даңқты қыздары және темір матин георгий жуков ескерткіштеріне бауырластар зираты мен ол күндердің даңқы өшпейді монументіне жеңіс алаңындағы мәңгілік алауға гүл шоқтары қойылады қалалық мәдениет және демалыс саябағында мерекелік концерт ұйымдастырылмақ сол күні облыс және қала басшылығы ұлы отан соғысы ардагерлерін үйлеріне барып құттықтайды деп жоспарлануда аяужан кереева алтынбек тынышқалиев айдос қисымов ақжайық телеарнасы